театр ол өмірдің айнасы. Театр кез келген актриса өзінің жанын педау ете отырып, қасиетін сыйлай отырып, еңбек ететін қасиетті жер. Театрда сол кітаптан оқыған кезде көзден таса болып қалған нәрселерді театрда бізге жеткізуге мүмкіндік болды. Театр барлық өнердің синтезі болса, режиссерді барлық өнердің маманы. Режиссерді бұл болса спектакльдің үлкен қойылымның ең бірінші сол қолбасшысына. Бір кездердегі реформатор режиссер бір қалыпты сындыру арқылы, соның жаңа түрін ойлап табу арқылы, жаңа қойылым жасау арқылы, бұл кісі бір кездердегі сол 85-ші жылдан 90-ші жыл, осы 2000-ші жылға дейінгі кезеңнің жаңашыл новатор режиссер деп қолға. Талапкерлігімен де, мәдениетімен де, сахналық өнерлік мәдениетімен де өте жоғарғы режиссер. Міне, бірінші тазығы файы қошырге көріміздеріміз сікілет, қасында шешінет, содан кейін ақырындап, мына көрімен залына аяқ басып, алық-толақ кешкісін. Бізді кірелік. Бұл енді міне қарашаңырақ біздің театр. Театр бұйыл 70 жылға толады. 70 жыл осы көрімдер осы міне орындықтарға отырып, 70 жыл ойы тамашылап келеді әртістерінің ойынан. Міне жігіттер, кешкі спектакльді құрып жатыр. Кешкісін премьера Жас Абай, Телегра, Мұхтар Әуезовтің. Жігіттер, сағат бетке дайын тұрсын. Сағат бетке үлгіреміз ғой, иә, Ербол? Беске. Нағыз театр режиссері осы Жан атағаның өзінің таңдап алған жанрларында, классикалық қойылымдарда Жәкеңнің ерекшелігі. Бұндағы ұлттық болмыс, ұлттық философия түгел сақталған әрбір драматургтен, әрбір қойылымнан осындай бір жаңалық ашқуда қазақ театр сахнасында бұл жанатқа жиіпті даралап тұрады. Мен басында мектеп оқып жүргенде режиссер болам деп армында екен. Мен кейін студия оқыдым, студияда. Сонда режиссер шыға түсем деп жүргенде содан болмай қалды да Москва актерскіге түсіп кеттім. Актерскіде оқып жүргенде 4-ші курстан кейін қайтадан екіге барып мені алды да 2-ші курсқа Михаил Чиром деген кісі. Сонсы мен өзім ана актерский сабақ беріп жүрген Михаил Николаевич Гладкоға барып айттым, я хочу. Михаил Николаевич, на режиссерке деп еді. Значит, ты, говорит, режиссер, он всегда может стать. Это надо пройти актерскую школу, актерскую шкуру где-то. Жарайды дедім, соны сүйін, соны бітіріп, торғадан театр ашып, сонда бір жыл істеп, одан кейін армияға бұжырды. Армиядан кейін осы Әзекеңе ой режиссерскіге. Ол кісінің ұстазы енді Әзербайжан Әмбетов қой, бірінші өз сол кісінің оқыған, сол кісіден тәлім алған. Бірақ енді Әзекеңнің ден тәрбие алса да, ол кісі мен екеуінің режиссуры екі бөлек. Әзекең ол баяғыда жер анамен жаңалық ашса үлкен кезең өзінің кезінде, ал одан кейінгі бір дүрсіл көндірген ол осы Хаджиев Қазақстан бойынша. Оның ұстаздары Гончаров пен атақты Горчаков содан бітірген. Сол мен де енді Москвадан бітірген, сол жағынан жақын болдық па? Қай жағынан болсақ та әйтеуір түсінушілік тез арамызда. Бірақ ең басында мен енді Москвадан бітірген болып өзімше өсіп жүрмін ғой. Москвадан бітірдім. Режиссерский бірінші этюд ана отрывоктарын жасағанда өзімше Москва алып көрген білгенім. Сонда Әзекең айтты ғой маған,
ты кончается эти московские выкрутасы. Возьми Москва. Выкрутаться в московские кончаться, ты научишься работать с актером. Ин басты режиссер. Артиспен жұмыс істеу керек. Артистің шыққы дүниесін шығару керек. Артистің ғоғыр шығару, соны үйрен. Сен ана өкірдасы кәнчай дедім. Мақыл дедім бі, соны сенген өмірдің осаған. Рөлмен қалай жұмыс жасау керектігін, рөлге қалай анализ жасау керектігін, жалпы актер болу үшін, актриса болу үшін, әр рөлге, әр қойылымға қалай келу керектігін жан жақты түсіндіріп отырады. Ол кісімен бір қойылымда жұмыс істесеңіз, бір үлкен бір актерлық шеберлік туралы бір кітапты оқып бітірген сияқты сезінесіз өзіңізді. Бұл кісі өзінің енді жай ғана спектакль шығару емес, бұл кісінің мақсаты, бұл кісі көбіне сол рөлдерді ашуда, образды ашуда, мастер-класс дейміз ғой, шеберлік класын өткенде бір спектакльдегі дайындығымыз. Өмір бойы театрда келе жатырмыз. Мектеп бітіргелі. Сонау Москваға түскеннен бері үй режиссерский жұмысымды осы Мүсірепов атындағы театрдан бастаған. Бұл 79 жылы болатын. Одан кейін, 3 жылдан кейін өзім ашқан театр Арқалықта. Соған бас режиссер болып кеттім де, содан 20 жыл сабақтар жүрдім. Сонсын қайтадан өзім режиссерский жұмысын бастаған жеріме қайтадан оралып келдім. Ол кісінің бір мына режиссерлік шешімдері бір өзінше қолтаңбасы бөлек. Бұл кісі мысалға Қозы көрпеш Баян сұлу қойылымын Қарабай мен Жантыққа қояды. Ал Ақан сері Ақтоқтыны қойғанда ол кісі Хазіретке қояды қойылымды. Жалпы қойылымды соған арнап қояды. Қыз Жібек пен Төлегенде Бекежанға арнап қояды. Өйткені айтып отырмын ғой, ол кісі бір ерекшелігі сонда, адамдардың біздің көп байқамайтын, көре бермейтін нәрселерімізді ол кісі терең байқайды. Әкім тәрізінің жақсы кісі. Бірінші тұрнақ алды. Мен одан арға кетеді. Сіз бәрілігі жолын бәрі күлмен істеріп жақтан жоқ қыз жібекті. 86 жылы, жылтасан 18-ін тапсыздым Арқалықта. Ол кезде обком партии олар қабылдайды. Я бізде ана 86-та мына оқиға болып жатыр Алматыда. Мен қыз жібекті қойғанда Бекежанды енді жағымды кейіп беріп көрдім. Жағымсыз емес. Бізде бір ана традициялық бір қойылымдар болады ғой. Баян Мәмбеттің Сара жолы салып кеткен Асқар ағамыздың тек қана сондай спектакльдер, бір біріне ұқсас спектакльдер. 86 жылы келді де жарылыс болды сахнада. Ол қыз жібегі қабылдамады. Жоқ, бұндай спектакль болмау керек. Ол ана Мәмбеттің спектаклі сияқты болу керек. Баяғы қыз жібек болу керек. Иә, үлдемен бүлдеге орап қойған. Бірақ келесі Алматыға алып келдік. Әшекең Сығайлов марқұм. Келіп онда министерство істейді. Алматыға алып барса, енді соққы жесек екеуміз жерміз. Ең бірінші соятын бізді Асекен Тоқпанов деді. Келдік, халық толы. Президент президиум Верховного Совета Ниязбеков отыр. Енді спектакль бітмей халық деген бір минут пауза сонсын ғой, лақ берді осы сахна. Бәрі. Ана мен поклонға шықтым, ана жерде Асекен отыр. Тоқпанды таяғымен. Бір кезде қарсы мына осы тур осы пароход әжікін бізді сояды деген әскен Тоқпанды таяғын көтеріп шөлдеп жүрдім шөлім қанды деп айқап жоқ жүр өзіміз. Міне солай болған. Әбден қалтас қалған баяғы сол жібек Яков. Бекежан сол әбден қалтасын соны сындыру керек болды ғой. Классикті сол ғой. Басқа тұрғыдан қарап. Актерға жалпы адам ретінде сахнада өте табиғилықты талап етеді. Мысалға Қозы көрпеш Баян сұлу қойылымында ол кісімен жұмыс жасадым. Сол кезде көп деген біздің үлкен актрисаларымыз, апаларымыз, ағаларымыз
енді ол баян ғой, баян деген мынандай болу керек деген сияқты сындарды естідік. Бірақ Жанат ағаның басты қойған, өзінің қойған несі, ол да адам, ол да бір жай қарапайым қазақтың қызы. Жалпы оның адами қасиеттерін ашсаң деген, тек қана маған емес, барлық актерларға сондай талап қояды. Армысыздар, ағалар. Ал, ардақты аға құрбыз замандастар, көп қалады дегесін алдарына келдім. Әлсізді жақтар, әлдікті арашалар деп келдім. Қозы көрпешті Жантық Қарабай қозар. Шығын. Маған ана қозы мен баянның махаббаты онша неткен жоқ. Ал мына үшеуінің мына трио, осылардың тағдыры өте көтерілді, өте қызық. Маған ренжіген кезі болды. Баянның көйлегі бір қып-қызыл көйлек киіп шығатын сахнасы бар. Сол жерде мен сол бір қойылымға шыққан кезде сол ішкиімді кимей, басқа өзім қалаған ішкиімді киіп шықтым. Сонда жаңағы дамбалды кимегенім байқалып қалған ғой. Сол үшін маған қатты ренжіді. Мен сені рөлден алып тастаймын деді. Сол бір не үшін. Менде осы декорация мен костюм сәйкес болу керек. Декорация былай, цветі болсын. Ана фактура, қандай тігілген материал. Бәрі бір әйтпесе еклектика болады. Цыган үшін. Сол сияқты оның сәнмен. Бүгінгі ана енді баян басы деймін, бір кезде келсем апсианты деймін. Келмейді ғой ол. Әрине құпшасын. Келіспейтін адам. Ол сол өнерде жаңағы сол спектакльдің көркемдік деңгейін көтеру жолында ол жетпей қалды ма, бір спет жетпей қалды ма, ол сол үшін ауырып қалады. И спектакльді шығармауға дейін барады. Бұл спектакль Тахауи Ахтановтың анық спектаклі режиссері Жанна Хаджиев. Бұл жерде Барат Сұлтан. Мен айтқанда барағанда ұрсанмын. Сен елімді қайырға берген мен біздің кейін өзіңді ғой, Сауран бауырым. Шәдігеден қуғаныңда сен ұмытқан мен біз ұмытқан жоқпыз. Өзіміздің драматургтың ішінде аузын толтырып айта алатын енді Мұқан Әуезов болса болмаса, Мұсашев болса болмаса, үшінші қатарға Тахауи Ахтановты түсіретін. Сондықтан Ахтановтың баяғыда қойылым көрді, міне ретсі бес жерден шыққан. Енді қиын кезең ғой. Әбілқарит ана орыстармен бірге болмаса, қазір кім біледі, кім болатынымыз біздің. Не Қытайда осы анықта Әбілқайыр ханның рөлін берді. Сонда айтқанын маған айтты. Бұтаханова шекспировский страсти дейді. Яғни шындығында жаңағы әртүрлі мінез әртүрлі қалыпқа келіп аумалы түкпелі ауыспалы сол жаңағы шекспирдің пьесаларына теңгелетін жаңағы нені көрдім. Страсти дейміз ғой. О, ағайын! Бәрімізде төрт аяқпен тұрғанбыз. Әттен пәтуәлеске келгенде төрт аяғымыз тапырақта аннан саннан бірге. Бірінші кезекте, Жәкең өзінің айтуы бойынша, бірінші кезекте барлық назарды актерға аудару керек, актерға беру керек. Сахна патшасы актер деген ұстанымды анық ұстаған режиссерлер. Мен білем ғой, көп режиссер алсын, өздерің де білесіңдер. Әйелдерің көрінген өзінің сюжеттерін қатты жасады, келеді, келмейді, жасып, өсіп кетті ма жоқ, кішіме оған қарамайды, береді. Онда деп аулақ, 20 жылдың ішінде ұшақ спектаклінде ойнады, бас кейіпкер. 20 жылдың ішінде. Мүмкін сондықтарын құрсын деген шығар. Әуіз театрына кетті, мен ұшаққа кеттім. Енді Жәкеңді комедияға барады деп ешкім ойламаймыз ба былай? Енді үлкен классикалық қойылымдарын көріп жүргенде. Комедияда өте жақсы. Өйткені бұнда қасақана күлдіру деген жоқ. Шынайы ойын арқылы күлдіру. Ана екі анам тағы енді. Қай ана өзінің қызын.
өлер күнше қаласы, қызың төйін тілет. Әлі күзен шолпы, оның қасығы шегеді. Бірақ, жаманшылға ойламайды ғой. Бірақ өмір өзінің заңы бар, жасадың өз жүріктер барсақта болмай қалады. Әлімгіне дағыз, актуальный проблем. Все жанры хороши, кроме скучного, деді. Жанрың бәрі жақсы ғой. Жанат Хаджиевтің тағы бір қойған қойылымы, ол балаларға арналған спектакль «Маугли» Киплингтің. Бұл шығарманы қазір киносы да бар, кітабы да бар. Бұл кісі театр сахнасына қойды. Алаңдалы ракша, еркін жұрғы яндары, балаларың қалай бауыр болса, сен де мұла солай бол. Балаларға қойған спектакль қиындау, соң көзім жеттім. Маугли ертегісінде де басқа режиссерларға ұқсатпай, біз көбінесе аңдарды да, басқа нелерді екі аяққа тұрғызып, адам сияқты қылып көрсетуге баса назар аударып отырдық. Бірақ Жәкен ешбір көнбеді біз. Түргеп ойнасы екен, түргеп жүрсе екен, жоқ деді, көнбеді. Өйткені олардың арасында екі аяқты адам келеді, төрт аяқты хайвандардың арасында. Жоқ, бізде енді бұл көр жандар екі аяқта тұр. Мен әдейі соны жасадым. Төрт аяқтасып, кішкене күндерге жақын болсын, кішкентай күрімдерге. Бүкіл бізде хайуандар қойса, бәрі бұлай жүрді ғой. Бүкіл спектакль. Балаларға арналған спектакль қойғанша, ол мен Шекспирдің бір спектаклін қойылмаған жеңілірек деген теңге келтірді, қалжыңға айналдырып. Ал енді адамды ойнаған оңай ма, жоқ әлде жануарды ойнаған оңай ма десеңіз, ол екеуі де оңайға түспейтін нәрсе. Ал енді жануарды да, адамды да сол туралы спектакльдерді сахналап отырған режиссер Жанат ағамыз, ол нағыз режиссер. Так, сәлеметсіңдер ме қыздар? Ой, мына Сағатжан. Сағатжан, бүгін ойнамайсың ба? Жоқ, бүгін ойнамаймын. Ойнап кеттің ғой, бәрін ойнадым. Мә, міне Жібек көже. Гримде отыр, мынау біздің дере. Кеше ойнап кетті сағат жүргізген жасылжын артист соқырды. Кереңді. Бүгін басқа құрам. Әжібек бүгін ойнай жерінде міне. Аллах разы. Ответсіздің адам ғой ерте келіп, гримін нетіп отыр. Мына біздің гример шығызымыз бүкіл бет әлпеттерін нормаға келтіретін. Іске сәт! Әумин! Алып кеттік, арғы беріз, қараңыздар. Кім қайда? Құнанбай. Құнанбай. Жоқ, сөйінде орынға бар шығаныңыз. Үлкен Абайды ауыз қоя берсін. Абыл нағыз біздің. Сіз жастарға, оқушыларға. Бұл білсін де, Абайдың Құнанбай деген әкесі болыпты. Оның қазір жері деген ол. Әжесі, ұлжан деген шешесі, байсал бөже, ішіндік деген қоршауы болды Құнанбайдың, қодардың өлімі болды. Соны біліп, соның қазір несін жасамыз, қазір оқымайды ғой балар. Бәрі компьютер. Ойбай ішім! Ойбай ішім, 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 әжем! Жәкеннің Алла берген бір жалғыз ұлы болған. Осыны алған кезде Жәкеннің көп баласы туралы, ұлы туралы толғаныстары болған. Өзім көзіммен көріп, құлағыммен естіттім. Мүмкін соған келген кезде өте бір терең дүние Жәкен үшін де, біз үшін де. 90 жылдардың аяғында болды. 20 шақты жыл болып қалды өзіме. Ұрпақ трагедиясы ғой, бұрын өзінің ұлы болды, ұлы адам болған, қаза тапқаннан кейін ол өте қатты күйзелісті жағдайда жүрді. Ешқайдасын сыртқа шығармайды, ештеңе айтпайды да ешкімге, білдірмейді де.
қиық. Оны ойлайсын. Бір ойлар келеді. Бірақ сол сабыты өзің соңғы бұл тұрыққа байлады ғой. Сол бір жағынан жақсы сол тұрықтан қалай шығам деп арпалысасын. Шығып кетсең, онда уф дейсің. Машқыда оқығанда мен үлгім Түркменгі. Екінші курс оқыр. Содан мен бірсім ол бір курсымен қалды. Сонсын ол сізді ол Түркменгі екеміз деп. Мен ұжықтың десе. Амнырқа оған айтқан ой, сен Түркменгі мынандай актрисі боласың осында. Ұжықтың десе. Содан сізді ол ұлды алып сөзіп қойды. Қажы шешенің қолында марқым. Сол бауырына басып. Содан сол арасып кеттік. Сол үйіз одан кейін 30 жасына келгенде марқым болды осын. Сол шешемді бауырына басты ғой. Москва бар. 40 күннен кейін емшектен айырып алды өз шешем. Ана почти ұрлап кетті қолымды. Содан шешем жылап. Үш жылдан кейін марқым болды. Тура соның қайғысы. Мен оны жастым оны түсінбеймін. Әкен оны сол айтым сен мен шешімді өлтірдің сен. Осын ұлымын кінәші қойдым. Сол? Жас бала көрсе, жас сәби көрсе, сондай мейірім көрсетеді сол балаларға. Біздің енді балаларымыз бірге жүреді сол кезде. Сондай мейірім көрсетіп, ішкі бауырына тартып жатады. Бірнеше рет байқадым мында, тура мына жерде міне сахнаның шеті, осы жерде Жәкең отырып спектакль қарап отырғанын бірнеше рет байқадым. Өз спектакльде. Оны актер көрер көрмес, бірақ ақырындап байқап, біраз отырып сөзін дұрыс бағытта кетіп барса шығып кетеді. Сонда арасында келіп қарап, шебер шешімдермен, детальдармен, қозғалыспен ғана, музыкамен ғана бүткіл ойыңызға әсер ететін сәттер өте көп. Спектакль, ол спектакль. Адам ойланып кетіп, үйіне барып, жұбай мен, не бала шағысы мен көрсе, солармен үйіне барып, шай ішіп отырып, сол спектакльді әңгіме қылып, солардың естерінен кетіп, ана жер былай, мына жер былай, жүректерін тисе, ойландырса, міне сол спектакль деп айтамын. Әр қойылым өзінше ерекше. Әр қойылымда әр уақыттың, әр тарихтың артқы көрінісі, әр қоғамның қиындықтары, проблемалары, әр қоғамдағы кейіпкерлердің жан дүниесі айтылмаған парақтары жатыр. Би, ана, мына бүкіл театр ішкі дүниесін жоғалтты. Драма театр. Оның бәрін білем ғой мен, ана театр абсолют жасаймыз деген ма, эксперименттер көбейіп кетті ғой қазір. Өзі не қойып жатқандарын білмейді. Әйтеуір халық түсінбесе болды. Бұл шедевр деп шыға береді. Өздері не қойғанын түсінбейді. Бәлтемесі бірдеңке жасайды, музыкасын бірдеңке даңғыдың құр, әйтеуір миға қонымсыз бірдеңке жасайды. Соны ой халық бізді түсінбейді. А бұл шедевр деп шығамын. Режиссерлер көп. Ал театрдың менің ұғымымда театр деген ол адамның ішкі рухани дүниесін зерттеу. Образ шығару. Ең басты мәселе театрдың. Сол үшін жазылған театр. Ол қандай ана қазіргі би анамында. Ол биді балет жасасын. Әнді опера жасайды. Концерт, қазақ концерт, филармония. Ә бізгі адамның ішкі рухани дүниесін ашу. Өмірде нағыз өнер адамы. Өйткені Жәкеңнің басқа алаңдап отыратын нәрсесін көргем жоқ. Театр, үй, театр, үй. Барлық болмысын театрға арнаған адам.